Сәлем, достар! Сіздермен бірге Дикко KZ. Бүгін біз прикол түсіретін боламыз. Және де, достар, сіздер лайктарыңызды аямай басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар, подписаться етуді ұмытпаңыздар, достар. Және де біз приколымызды бастаймыз. Так, так, мынау кім? Ха-ха-ха, түрі ақымаққа ұқсайды екен. Ей, ауыш, кепкаңды дұрыс кимейсің бе? Және де шашыңды дұрыстамайсың ба? Не мынау шаш? Тиіспеңдер, тиіспеңдер. О, досым, мынаған әдемірек прическа жасау керек сияқты. О, керемет, жасасақ, жасайық. Жоқ, балдар, өтінем, өтінем, тиіспеңдер. Ақымақ, кете берсең болады. Вау, енді біздің көртешені кисең, өте керемет болып шығасың. Вау, өте керемет. Ей, ақымақ, біздің топқа қош келдің. Туалеттегі гопниктер аударып Достар, тастаған Даниға. және де бұл видео бітті. Сау болыңыздар!